Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен бірге мен, Димош. Қалайсыңдар? Істеймін. Ойбай, несі, қалайсыңдар? Короче, бүгін видеода біз деген осы Стронгман симулятор деген ойынды ойнайтын боламыз. Кеттік. Қай жақта мен банағы? Ойбай, ема, редкий KFC. Кәне, ой, баспаймын, баспаймын, баспаймын. Кеттік. Мына аяғымызға келеміз да, ана жақта аша аламыз, бірақ осы жақта не істеу оңай. Бүгін біз 20 миллионға жинап, качаться етеміз қазір. Давай, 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 мына жақтан үшеуін аламыз. Танкпын мен қазір, ана өзім істеп алдым. Енді кеттік. Сразу не болып тұр, не еді, қалай еді аты? Сразу қылдырып алдым ғой. Танк дегенмен қанша? 6,72 болып тұр менікі деген вообще. Содан 8,33 қылдырып алдым сразу. Кеттік, мыналарды жеткіземіз. Қазір примерно 11 миллион береді ғой, даже одан асырып 11 миллион бірдеңе беретін сияқты болды. Мынау менің 10 миллион, 11, 12 миллион, почти 20 миллионға жинап, качаться етеміз қазір. Ойбу, давай, давай, ей, чоңкер, қасқа біреуін тасып жатыр ғой мынаның. Біз деген мынаның үшеуін, мынадан үшеу, мынадан үшеу, сосын мынадан үшеу тасып жүр, анадан біреу тасып жүр ғой анау. Неғып келдің мына жаққа вообще? Ана тракторлар бар жақта жүре берші ма, сол жақта тасып. Біреуін тасығанша, сол жақта тасыған артық қой біреуін тасығанша. Емі, неғып? Кеттік. Питомецтерім менің міне, гидра, редкий, ең мықты түсіріп алдым мына. Сосын мынандай обычный, обычный. Оп, давай, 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 14 миллион, нормально. Тағы да істейміз 20 миллионға жеткенге дейін. Давай, бірақ ол 20 миллион істемей ғой, тағы да бірдеңе істейміз ғой әйтеуір. Танктан кетуіміз керек, огр ма, бірдеңе болуымыз керек, огр ма или жоқ, 10 к-ға жету сияқты. Бүгінгі мақсат 10 к-ға жету. 10 к-ға жеткенде видео аяқтап тастамаймын бірақ. Кеттік, давай, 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 давай. Міне, кішкене әрең, бірақ нормально. Екеуін жүрсің ғой ауада ұшып, какой-то мен сендерді көтеріп жүрген адам сияқтымын. Жер машина адам не қалдым ғой. Бір пикап өтті, екі пикап өтті, үшінші пикап өтті. 16 миллион. Енді қазір біз деген, короче, ойбай, не болып қалды? Тасиық 16 миллионнан примерно, мен біліп тұрмын ғой, қазір 19 миллиондай шығады ғой қазір. Мынаны жеткіземін. Е, анау не болып қалды? Мынау алдыма тұрып алған емес, керісінше, таситын адам алдыма тұратын. Мыналар менің алдыма шығып алған. А, болды, болды, нормально. Жүріп баттым. Білмеймін, қалай жүріп батқанымды өзім көріп тұрған жоқпын даже. Немене, үстім аппақ, мен киімім қайда вообще? Киім, киімім қай жақта? Киім өзім қара водолазка қаяқта өзім, бірақ бұтым бар хотя бы. Ой, осылай. Ох, әйтеуір жетті, әйтеуір. О, болды, кетті, алдым. Әне, жеткізіп қой ана кеткен. 19 миллион болады дедім ба? Болды. Енді қазір осыны тасимыз. Вообще 22 миллион болып кетсін, болып кетсін. 22 миллион болайын деп тұр ғой. 21-де бірдеңе болуы мүмкін, 22 деп точно айта алмаймын, бірақ 20. Ой, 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 а, кеттік, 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 давай, давай, давай. Е, мешай етпеші, қылышыңды тығып аларсың маған. Тағы ана жаққа қазір тасып қараймыз, ана жақтардағы бірдеңелерді. Давай. Ох, мә, анау менің алдыма да шығып кеткен ғой анау. Ей, мен сенің артыңдамын ғой, сен менің алдыма шығып алып жүрсің ба? Питомецтер не істейді вообще? Сатқанда ғана не қылса болды, дым қоспайды ғой. Жазып кетіңдерші маған, питомец не істейді? Давай, давай, давай. Такси бос түсірейін ба, фф түсірейін ба, любой нетіңдер. 21,51 болды. 21 миллион жарым. Кеттік. Сосын питомец ашып көрейік. Примерно 5 миллион, 5 миллион емес енді. 2 миллион қалдық па, питомец ашып көрейік. 2 миллион болды. Бір рет түсіп қалса, ана сатып береміз. Давай, давай. Мен деген көп обычный түсті, тек осы ретке түсті ана гидра. Болды. До конца істеп тастаймыз. Питомец ашуға желание жоқ. Так, бір істейміз, сосын питомец ашып жібереміз. Сильный танкқа өтіп кеттік біз уж. 9-ға жетуге болады, по идее, көп бар. Қазір күте тұрыңыздар, мен істеп болғаннан кейін қазір көрсететін боламын. Достар, мінекей мен істеп жатырмын, 5 миллион қалды. Мен деген руссопокрытый ма бірдеңе болып кеттім әйтеуір сондай. 9,50-ге жетеміз қазір. Аман бол, 50-ге жеттік уже. Әлі 4 миллион 42 миллион. Ай, б. 94 мыңнан жеп жатыр уже деген ема. Давай, давай. Істейік. Рус. Бүгін деген 10-ға точно жетеміз видеода. Тағы да осы жақтан істей береміз, істей береміз. Ана 96-кі болады ғой қазір уж істеп болғаннан кейін. Мына анау 9700-кі болады анау. Анау ну 96-кідан жеп жатыр. 97-ден жетті қазір. 97 қара. Оп, міне 97-ден жетеді. Мачо человек деймін. Ох, бітті. 9 мә, не болды менде? Жүр, мен любой ойнап кетемін ғой мен. Мыналар не мынау? Ойыншық па? Десем. А, еп, қалай ауыр. Просто мына жерде көп зат. Адам бар ма? Зато керек. Ой, ё-моё. Қысылып қалдым ғой мына жерде. Қысылып қалғаннан ала алмай жатырмын, ема. Бізге бірдеңе алу керек осы видеода, сосын оп, мына жақтың бәрін тасимыз. Гидра максимально. Обелиск деген қалдырып қояды екенбіз. Давай, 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 давай. 41-да жарайды, біз қазір онда питомец ашып жіберейікші екі. Жоқ. Жоқ, ей, көп кіші бар. Хотя бы 7 гидра болсын. 2 гидра менде. Біреу обычный, біреу не. Күші мен мынадан бастап көрейінші. Работа 2. Міне. Ай, бұл 200. А, осы жерден приседание істеймін. Бұл Ай, бұл таста. Ойбай, мен қысып қалдым. Адамды секіріп шығады, секіріп мына жақта артқа тартады ғой. Ей, мынау не болып жатыр камера? Ей! Жоқ, тақау болмаса болмайды просто. Давай. Мә, бәрін алып қалдым. Бәрін алып алып. Бірақ бір гидра алдым енді. Осы блокқа және... Ей, ей. Жанымда и так гидра бар емес пе? Осыны тастап. Ойбай. Ей, мына Пикач, мишник, пешник. Ал, давай бізге 2 миллион, 3 миллионды береді. Енді біз деген мынау істеп қарайықшы. Мынау көп жейді ғой, ё. Осы жерден істеу керек қой. Мә, мынаны қара. Қара, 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 қара. Ема, дерзко беріп отыр. Анадан қарағанда жақсы берді мына жер. Бірақ көп жетпей. Онда көп болады ғой. Анау мен жақсы мынадан қарағанда. Мә, 189 жетпейді дей ма? Жақсы. Зато 988 болдық біз. Супер. Бүгін 988 ғой да. Сол, осыны істеп ана жерге барайықшы. Ана жерге барайық. Сосын 10-да не болады екенбіз біз? Ачивка береді ғой бізге. Видео бір көп болмайды, 12 минут қой бір болса. 10 минут қазір өзім көрсетсе еткен саламын. Аяқтайтын шығармын, 10-ға жетті. Аяқтамай жеттім ғой. О, бала деген. Жеттім мен. Кеттік ал. 275. Кеттік. Оп. Оппа. 10-ға жетеміз. Сосын бірдеңе боламыз тағы. Келесі видео ұзақ қаласаңдар жазып кетің комментке. Ұзақ түсірші деп. Кішкене хотя бы 20 сондай минут та. 9 и мә. 10-ка. Доминатор болдым. Кеттік ал. Ачивка берді маған деген. 5000-ның өзінде ачивка берді да. О, қазақ мына чонкер деген ғой бағанағы жүрген, иә? Мына чонкер болды ғой, маленький. Сол адам ғой. Мен шетте де ғой, қарашы мен нем тіреп жатыр. Мечниктарымды. Мына қасқыны ғана неғып басып қойып жатыр. Танк болғанда сезілді ғой, хотя бы. Танк бола бер, ойын дұрыс еді. Мында мен. Ей, ей, мен сұқ болды аяғым. Опа. Опа. Я тастас. Короче, осымен, достар, видео аяқталады. Осы жерден тасташы мынаны. Сау болыңдар.